Ел бірлігі қоғамдық бірлестігі 2015 жылы өңірдің зиялы қауым өкілдерінің бастамасымен құрылды. Содан бері топ мүшелері облыс бойынша ауқымды шараларды қолға алып көптеген жобаны жүзеге асырды. Тіл, жер, дін, ұлттық құндылық бірлестіктің көп қаузайтын басты тақырыптары. Қазіргі ел бірлігі рухани мәселеге көбірек назар аударбатымыз. Ұлттық мәселеге, оның ішінде мынау қазіргі қазақтың жас өскелең ұрпақты тәрбиелеудегі көп мәселелер бар, келелі мәселелер. Осы мәселеге барынша атсалысып жатырмыз. Жаңа рухани тұрғыда мысалы ұлттық әдет-ғұрып, дәстүр, салт дейді. Осылардың бәрін жаңғырту деген сияқты мәселелерде мен ойлаймын жаңа-жаңа бір бастамалар, шаралар қолға алынып жатыр. Иә, қоғамдық бірлестігі өкілдері жергілікті ұлы тұлғалардың есімін жаңғыртып, еңбегін дәріптеуде. Бұл бірлестіктің ең негізгі миссиясына айналған. Бұл қоғамның жалпы мақсаты міндетіне тоқталатын болсақ, бұл енді мынау рухани миссиямызды, мәдени миссиямыз. Яғни мынау енді өзіміздің мемлекеттік органдар, мемлекеттік саясаты енді ол өз алдына. Мына осы жерде азаматтық қоғам құру аясында бұл қоғамның біздің ұлттық мәдениетімізді, ұлттық дәстүр салтымызды, мынау елдің, өлкенің, аймақтың тұлғаларын насихаттауда. Мына былай қарасаңыздар, осында үлкен-үлкен рухани кешенді жұмыстар атқарып жатыр. Мен оның өзі менде басқасында жүріп көремін. Салтанатты шарада облыс әкімінің орынбасары Айна Мүсірәлімова қоғамдық бірлестіктің 5 жылдағы жұмысына жоғары баға берді. Алдағы уақытта да облыс әкімдігі тарапынан қолдау болатындығын атап өтті. Ұлт мұрасын ұран қылған ел бірлігі қоғамдық бірлестігінің мүшелері әлі де көптеген тың жаңалықтардың жаршысы болатынына сенім білдірді. Абзал Азаматұлы, Бауыржан Смағұлов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.